Түстар мұна мен қолымдағы ең қымбат картинка. Белгілі суретші салған атынымыз тұрмын. Бірақ достар, бағасы примерно 5 миллион теңге. Егер де осыны қазір көшеде халықтан сұрайым, дұрыс тапқан адам болса осын берем. Бұны 10 миллион, 20 миллионға сатып қолады, гарантия берем. Кетті, кім таба алады екен, соған пейін сыйлық табады. Мына картинканың бағасын тапсаңдар, тегін беремін. 500 мың. 100 мың. 200 мың. Сен бәрін біліп отырмын ғой, бұл политика ғой бұл жерде. Деген бағасын тапсаңдар беремін. Арзан емес бірақ. 500 мың. 200 мың. Вот эту цену я вам отдарю. Это оно дорого стоит. Сколько примерно? 30. Больше 50. 120. Есенді жаға барсам айтат еді осыншы бір. Ассалаумағалейкум аға. Мына картинканың бағасын тапсаңыз, батар дейді. Рамкасы стоит 10 мың. Суреттің бағасы 15 мың тұрады. Мына картинканың бағасын тапсаңдар, бізде осы батар дейміз осы картинканы. Но қымбат арзан емес сразу өте. 17 миллион. Ой, миллион грамм. Картинка бағасы болсаңда тегін беремін. Но қымбат арзан емес сразу өте. 70 мың? 200. Если вот эту цену найдешь, вот эту картинку, я тебе отдам бесплатно. Если художник рисовал ее от души, я скажу, она бесценна. Но если вы ищете цену в деньгах, я скажу, она бесценна. Есть еще вопрос. Да не знаю, ее либо кому-то подарить, короче, либо себе дома повесить. А если уже цену потерял, что будет? Смысл потерял? Она не может потерять смысл, это же любовь. Да, а если любовь потерял, что, сколько стоит? Здесь как минимум осталась страсть. Сам смотришь на нее, что видишь? Страсть? Похоже на любовь. Началось-то все с романтики, цветочки, все дела. В итоге осталась страсть, уже все движется к сексу. Секс кончится, страсть останется к другому человеку. И у нее также к другому. А любовь это такая привычка. Набор. Если я изменяю пацан. Ну он ублюдок, но у него уже страсть не погасла, и любовь к другому. Девушка общался с кем? У нее тоже не пропало это. Знаешь, это... Они друг другу не подходят для семейной жизни. Да, конечно. Вот в тенге я тебе говорю, 0 тенге, и она бесценна. На картинке бағасы қымбат, да? Тапсаң, брат, бере салам, подарок. Че? Дай ты знаешь, просто бағасын, примерно, ой, да? МММ-ді есептегенде. 40 елім қанша мүмкін ғой? Жақсы, рахмет. Береке берсін. Бауырларыңыз қызметте. Если вы дадите цену, я вам подарю. Это очень дорого стоит. Очень дорого? Очень. Стоп. 1 миллион. Нет, больше 1 миллион, точно. Больше, да? Бағасын сұрайым да, дұрыс тапсаңдар осы картинка сендерге. Бірақ өте қымбат, арзан емес сразу. 700. Миллионнан қымбат. 2 миллионнан. Жоқ. 4 миллион жарым. Чит қана табады енді, атып бере салады. Это судьба? Я думаю, да. Характер это судьба. Я уверен, что тебе более ясного ответа, чем я, никто не даст. Да, точно не дам. А я на ней себе заработаю. Я ее продам, причем неплохо. Чего ты делаешь деньги? Ну, возьму себе, наверное, что-то пожрать, что-то приодеться. Кроссы хочу новые взять. Вот давай, брат, идет, подарю тебя. Подарю тебя. Серьезно. Давай, благодари тогда. Нет, а, нет? Спасибо, да. Спасибо. Вот это, брат, пойди на тур, цена не имеет. Ну вот пусть она доснимет, что ты сделал доброе дело. Конечно. Все, от души, брат. Сейчас я чуть-чуть залью. На эту картинку все так чуть-чуть завтра продать, лучше завтра погулять. Продается, завтра точно продается. Кроме того, арбатта осы жігітті көрсеңдер, картинканы алып алыңдар, жақсы бағаға. Сендім картинкасы.
Оразыға болсын. Ой, ой, атқа мініп, бәріміз керемет ауызға шығып отырған жақта. Достар, картинка 5 миллион тұрмайды. Не? Бірақ бұл істен үш нәрсені ұғуға болады. Алдауды емес енді. Бірінші, сенім, өз бағаңызды біліңіздер. Бізде кейбіреулер 5 миллионды ойлатты, шынымен сондай көзқараспен қарады. Жұмыста да өздеріңізді солай қараңыздар. Кез келген істе солай қараңыздар. Екіншісі, мидың шекаралығы. Байқасаңыздар, ең қымбат қанша десе, адамдар 100 мың деп отыр, 50 мың деп отыр. Достар, мен алдында сіздерге білесіз бе, 100 миллион қарызған кезде, сендер алсаң не істер едің дегенде, ресторан болмайтын нәрселер айтылды көбіне. Егер де сіздердің миларыңызда 1 миллион долларға проект тұрып, сол проекттің шипетіліне барлығын зерттелген болса, Құдай ол сіздерге 1 миллионды береді. Ал ондай дайын болмаса, сіздерге 1 миллионды бермейді, өйткені сіздер қадап тастауы мүмкін. Үшінші нәрсе, реальный өмір сүріңіздер. Интернетте әркім тыңдап, анау-мынау демеңіздер. Просто рахатқа реальный өмір сүрсеңіздерші. Әркім тыңдай бермеңіздер. Просто өзіңіздің өміріңіз қандай, соған рахаттанып шүкір етіңіздер болды. Даже мен де тыңдамаңыздар.